109 бірыңғай қызметі Екібастұз және Ақсу қалаларында пилоттық режимде жұмыс істей бастады. Енді кеншілер мен металлургтер шаһардың тұрғындары аталмыш нөмірге хабарласып өтініш қалдыра алады. Тілшіміз толықтырсын. 109 бірыңғай байланыс орталығы осы жылдың наурыз айында іске қосылған. Жұмыс кестесі 24/7. Операторлар коммуналдық мекемелермен әрдайым тікелей байланыста болып, тұрғындардың мәселесіне көмектеседі. Осыған дейін Павлодар тұрғындары ғана шағымдана алатын. Енді екібастұздықтар мен ақсулықтар да өтініштерін қалдырады. Бүгін Екібастұз және Ақсу қалаларында 109 қызметі ресми түрде енгізіліп, пилоттық режимде өз жұмысын бастап жатыр. Яғни біз қазір Ақсу және Екібастұз қаласының тұрғындарынан да тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы өзге де түйткілді мәселелер болса, қоңырауларды қабылдап, оларды шешуге атсалысамыз. Айта кетейік, 109 қызметіне тәулігіне 1500-нан астам қоңырау келіп түседі. Ал орталық іске қосылғаннан бері 20000-нан астам қоңырау қабылданған. Барлық арыз шағымдар уақытылы орындалады. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.